Армысың, достар! Брокерлік сауда платформасында сауда жасап, қаржылай сауаттылығын көтергісі келетін жас трейдерлерге инвестиция жайында қысқа нұсқа ақпарат. Брокерлік сауда платформасында инвестиция салымның екі түрлі элементі бар. Біреуі шанс, ол мүмкіндік, екінші риск, ол тәуекел. Шанс ол мүмкіндігі мол, пайдалы салымның бір түрі, алайда түсетін табысы аз. Ал риск салымы тәуекелге барып салған қаражаттарыңыздың жоғалту мүмкіншілігі мол болғаны. Алайда бұл жерде түсетін қаржы мөлшері өте мол болады. Брокерлік сауда платформасында екі түрлі инвестициялық салым болады. Біріншісі пассивті салым, екіншісі агрессивті салым. Инвестицияның пассивті түрі мүмкіншілігі мол, тәуекелі аз. Алайда оған түсетін қаржының мөлшері де өте аз болады. Ал инвестицияның агрессивті салым түріне мүмкіншілігі аз, тәуекелі көп, алайда қаржылай мөлшері мол түседі. Мінекей, құрметті қаржылай сауаттылығын көтергісі келетін жас трейдерлар, бүгінгі күні инвестицияның екі түрін көрдіңіздер. Біреуі агрессивті түрі, екінші пассивті түрі. Агрессивті түрі ол тәуекелге барғанмен, ол жерде түсетін қаржы мөлшері өте жоғары болады. Ал пассивті түрде мүмкіншілігі бар, ал тәуекелі жоқ, ол жерде қаржы мөлшері өте аз болады. Құрметті достар, бүгінгі күндеріңіз берекелі әрі сәтті болсын.